Күлбоян Алматы ақпаратты сазы бағдарламасын тамашылап отырған ағайын, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бүгін біздің студиямыз жайқалып, түрлі түсті суреттерге, түрлі түсті бояуға толып тұр. Осы суреттердің бәрін студиямызға алып келген белгілі фотосуретші Оңғарбек Алқар. Ассаламу алейкум, Оңғарбек мырза, студиямызға қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Сізді мынау күн сайын таңертең тұрғанда әрбір табиғаттың мінезі барлығы әсер ететін шығар фотосуретші болғаннан кейін. Әрине, мына көркем Алматыда өзім осылай қызмет жасап жатқаным өте қуаныштымын. Өйткені су десең су бар, тау десең тау бар, ауасы өте керемет. Қаланың өзінде аллеяларда жүрген кезде әр жерде бір қас қағым сәтті түсіріп алып халықтың жайылағын келеді, көрсеткім келеді. Өмірдің ғажап сәттерін суретке түсіріп ел жұртқа қуаныш сыйлау сіз үшін бақыт па, әлде кәсіп пе? Біздің мамандықта мен өзім ойлаймын, бір бақытты жанмын деп есептеймін. Өйткені кәсіп пен өзімнің жаңағы хоббиімнің бәрін үйлестіріп отырып, және ол өзімнің жақсы көретін жұмысыммен айналыса отырып, бала шағам несібесін тауып отырмын. Әрі жұмысым, әрі кәсібім, әрі қызығатын дүнием. Яғни үш бірдей өнерді осы бір арнаға сыйғызып отырсыз ғой. Түсінікті. Сіздің шығармашылығыңызбен жақсы таныс адамдар сізді суретші ретінде де, белгілі зергер ретінде де жақсы таниды. Енді жалпы зергерлердің де табатын нәпақасы аз емес, оны білесіз. Бұл белгілі. Не себепті фото жанрын таңдадыңыз? Өйткені қазіргі заманда әр кісінің өзінің бір есте қалдыратындай сәті болады. Әр кісінің зергерлік бұйым тағуы мүмкін, бірақ оның өміріндегі қуанышты сәттерін өзіне сыйлаған кезде ол суреттен тез қабылдайды. Көрермендерге көп қуаныштарды, бақытты шақтарын әсерлі етіп жеткізіп, бір қуаныш сыйлаған сол маған бақыт деп түсінемін. Мына жерде Асан Әлі Әшімовтың суреті тұр. Бұны қашан түсірдіңіз? Бұл сурет өзінің мерейтойында түсірілген сурет болатын. Кейін оны өңдеп, бұл байыта түсіріп, енді кино жанрында қызмет жасап жүрген кісі өте тұлға болғаннан кейін майлы бояумен салынған сияқты етіп. Мынау фото ма? Бұл фотография. Мынау фотография, иә? Фотография. Мынау кәдімгі боялмаған? Жоқ, фотография, бірақ мына жердегі суреттердің бәрі кенепке басылған суреттер. Барлығы фотография. Компьютерде аздап өңделген. Сіз бұны оқымағансыз ешкімнен, иә, бұл фотоға түсіруді? Енді өзім өнер академиясында суретші зергерлік мамандығын бітіргеннен кейін, өзім суретші болғаннан кейін майлы бояумен де бояу салуға болады осы суреттердің бәрін. Бірақ фотография ол техниканың көмегімен тез әрі жылдам әрі әртүрлі сәттерді әртүрлі эффектпен қолдану мүмкіндігі болғаннан кейін фото жанрымен, фотографиямен айналысып бастадым. Негізгі мамандығым суретші. Ал мынандай ауқымды түрде суреттер шығару қалай сізге? Енді қазіргі заманда ғаламтордың көмегімен біз шет мемлекеттермен көп байланыста болып, сол жақтағы суретшілердің, фото тілшілердің, фото суретшілердің еңбектерін зерттей отырып, соны өзімізге алып келіп, өзіміздің жастарды, өзіміздің қазақ қара көздерінің бәрін осындай бір жақсы сапалы әрі қызықты етіп түсіруге әрекет жасап жүрміз. Қазақтың қара көздері дегеннен шығады, жалпы қазақ фото өнері қаншалықты қалыптасқан қазіргі таңда? Жалпы қазақ фото өнері деген сөзге қызық естіледі екен, өйткені фото өнер талғам таңдамайды, ұлт таңдамайды, дін таңдамайды. Ол адам көзбен көргеннен кейін ол тіл керегі жоқ. Бұл жерде жақсы өзіміздің ұлттың, осы ортаның, өзіміздің туып өскен қазақ елінің ортасында өзіміздің мәдениетке қатысты етіп, қазақ фотоөнерді бөліп алуға болады. А жалпы тағы да қарнашатын жағдай бар, сол фото өнермен айналысып жүрген қазақтың қара көздерінің аздығы. Соны айтайын деп тұрмын ғой, мысалға кез келген пресс баспасөз конференциясына баратын болсаңыз, ол жерде өзіміздің қара көздерді, фото құрал ұстап жүрген қара көздерді кездестірмейсіз. Жоқтың қасы. Енді мынау Сочи олимпиадасына кеткен фото тілшілерді алатын болса, ол жерде де қазақтардың саны жоқ, қазақтар жоқ. Осы тұрғыдан келген кезде, яғни бізде кәсіби фото тілшілер аз деп айтса болады. Кәсіби фото тілшілер аз, және де кәсіби фото суретшілер аз. Фото тілшілер, бақ құралдарына жұмыс істейтін кісілер, енді фото тілшілер болғаннан кейін, оларды жеке бөліп алып, фото
суретчилер деп, ол басқа да салалада, басқа жағдайда, басқа бағытта жұмыс істеп жүрген, басқа жанрда істеп жүрген. Қазіргі біздің өзіміздің фотоөнер қауымдастығы құрылған Абдырайым Асылханұлы Қазгу Қазақстан Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінде фото ісі сабағының енгізді мұғалімі. Сол бірінші оқулық шығарды. Және де өзіміздің ардагерлер туралы фото шежіре шығарды, басып шығардық былтыр. Айтпақшы болғаным, қазір соны қолға алып, соның бәрін жария жасап, бақ құралдары мен басқа да салаларда соны өркендетіп, дамытуға әрекет істеп жүрміз. Мына суреттеріңіз қандай ой береді? Ой беру тұрғысынан келетін болсақ. Бұл жерде бұл сурет Астанада түсірілген. Астанада бәйтеректің астында түсірілген сурет. Артындағы түрлі түсті болып тұрған бәйтеректің жарықтары болса, екі жастың жаңбырдың астында, екі жастың сырласып тұрғанының бір куәсі болып байқалған сурет болады. Техника жағынан өте қызық жасалған дүние. Яғни қазақтың жастарының Астанадағы қазіргі қазақтың тұғырланған, шоғырланған Астананың жастарының бір сырласуы деп түсінеді. Жаңбыр жауып көсегелерін көгере берсін Астанамен бірге деген сөз ғой. Мен солай түсініп отырмын. Жақсы. Мысалға қазір екінің бірінде фото құрал бар. Ұял телефонда болсын, кез келген той жиынға отырысқа барсаңыз да қолдарына бір фотоаппарат немесе айпад ұстап жүреді, түсіреді суретке. Осы тұрғыдан келген кезде болашақта өзіңіз жұмыссыз қалам деп қорықпайсыз ба? Бұл туралы ой болды негізінде, бірақ өкінішке орай бұл керісінше екен. Өйткені ел жұрттың барлығы қолына фотоаппарат түсіп, оны түсіру оңай емес дегендігінде тез көз жетіп жатыр. Соның есебінде көп мектептер ашылып жатыр. Алматы қаласының өзінде, Астана қаласының көптеген мемлекетте мектептер ашылып, жастарды, үлкен кісілер келіп, сабақ үйреніп, дұрыс суретке түсіру қалай болады екен. Жарықты қалай қою керек, адам тұлғаны қалай түсіру керек, жануарды қалай түсіру керек, әртүрлі табиғатты қалай түсіру керек. Сол фототехниканың ішкі құрылысын зерттеу керек екендігін түсініп, қайта бізге қазір жол ашылып жатыр. Өзіміздің осы бағытта көптеген есіктер ашылып, көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Оңғарбек мырза, сөзіңіздің дәлелі болсын, осы жерде мен бір екі рет суретке түсіріп берсеңіз. Көрейікші, қалай болатын? Қолыңызды былай нетсек, өйткені саусақты жақтың астына қоямыз, көрсетпейміз. Және қолдың мына кішкі. Не деп айтылады мына саусақ? Баланүйрек жағынан қол әдемі боп, әрі нәзік боп көрінеді. Қолдың саусақтарын бүксеңіз, еріксіз, еркін, еркін. Бүгіп тұрмыз, бәрін бүгіңіз, бәрін бүгіңіз. Бірақ қолға қойған кезде жақты сүйенбеңізді жай тиіп тұрса ғана болғаны. Басты аздап қисайтамыз айтамыз, және денені сәл көтереміз. Алға қарап еңкейеміз, алға қарап еңкейеміз. Басты көтереміз, басты көтереміз. Қолдар сәл ашылып тұрсын, жұдырықтамаңыз. Асылып тұрамыз. Басы сәл. Енді осы жерде тағы да басып көтереміз. Вот неке керемет. Көзбен тікелей маған қарайсыз. Көзбен күлімсіреміз, ауыз еркін ашылу тұру керек. Бірақ тіс көрсету міндетті емес. Енді осы жердегі жарықты пайдалана отырып, сүруге әрекет жасаймыз. Көңілді. Көзде бір жарқын болу керек. Көңілді нәрсені ойлаңыз. Жақсы. Рахмет. Енді көруге бола ма суреттерді? Өзіме ұнап тұр енді, тамаша, бірақ кішкене грим жетпейді екен. Енді көрермендерге көрсетейік қалай түскенімді. Негізі біраз шеберлікті көрсеткен дейміз. Жаңа қолды ұстағанды, мойынды бұрғанды, қойғанды, тік тұрғанның бәрін үйрендік бүгін. Оңғарбек мырза, бізді тамашалап отырған көрермендерге қандай тілек білдіресіз? Өмірлеріңізде көп жарқын сәттер көп болсын. Аман болыңыздар. Рахмет. Студиямызда құрметті көрермендер қонақта болған фото суретші Оңғарбек Алхар, өзіңізге де алғыс білдіреміз. Осылай адамдарға тек қана қуаныш сәттерді сыйлап жүре беріңіз, бақытты өмір сүре беріңіз. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз.